Ғұмырыңыз ұзағынан болсын деймін. Тойларыңыз тойға бассын. Балдар бақытты болсын. Ал құрметті де қадірменді Қошанкөл ауылының игі жастылары, бүгін алдарыңызға міне ауыр жүктар қалап мойнымызға келіп қалдық. Кішкене кем кетігіміз болса айып етпеңіздер, толқып тұрмыз, қыз беру оңай емес, өздеріңіз білесіздер. Және де Нұрбекеміз біздің жаңа айтқанымыздай гүліміз, нұрымыз, күніміз, жалғыз өзінің жағынан емес, мына нағашы жағынан да жалғыз қыз болғандықтан, кішкентайы болғандықтан бізде бір қимастық сезім бар. Мен келін болып түскенде Нұрбекош 13 жастағы кішкентай қыз еді. Бүгін міне өзінің ақ босаға аттағалы жатқан шаңырағын құрғалы отыр. Ал құдағай жаңа қарап отырып сіздерге мына құда жалғыз жастарды емес, сонымен қатар құда мен құдағайды да құдай қосады деген рас екеніне көзім жетті. Құдаларыңыз да құдағайларыңыз да өте жақсы жандар, және де текті әулет десем артық айтқаным емес. Ылғи мен айтам, бұл руым Шеркеш өзімнің. Зәке, кришават етем деп айтам ғой, бірақ кришават ететіндей әулет емес бұл. Келінге де, мына күйеу балаға да өздерінің туған баласындай, келіннің туған қызындай көретін текті әулет. Адамның байлығына, адамның жаңағы ешқандай кемшілігіне қарамай сыйлайтын, тек төрлерін беретін, сондай керемет жандар десем артық айтқаным емес. Құда да құдағайларыңыз да өте білімді, сауатты, иманды, мәдениетті, өте көреген жандар, шыны керек. Және де барлық осы жерде айтылған ақ тілектердің барлығы Алланың құлағына шалынып, біздің мына екі жасымыз қанша адамды, қанша ауылды біріктіріп отырсыздар. Міне, сондықтан да сіздер тек бақытты болуға лайықсыздар. Енді Нұрбекош, мен жаңа қуанып қалдым. Нұрбекошымыз біздің, мен Нұрбекоштың бір жағынан мұғалімі, жолдасым жаңа толқып сөйлей алмады. Бір жағынан Нұрбекоштың мұғалімі болған, сынып жетекшісі, мен кезінде қазақ тілінен берген сағат, сол апайы да болған, досы да болған, құрбысы да болған, жанашыры да, ақылшысы да, бәрі де болған. Менің қайын сіңлім деп айта алмаймын мен Нұрбекошты. Өте ақылды, білімді, иманды, және де бір айқайлап ұрысқанын көрген емеспін. Барлығына да бірдей жақсы, тәні де, жаны да сұлу. Сіз осындай келініңіз бар, шынымен де бақыттысыздар сіздер. Және де тағы бір айта кететінім, менің мына қайын сіңлім деп айтағым келмейді, туған сіңлімдей жақын маған, қатты жақсы көремін, шыны керек. Балаларымды, апатайларын, менің екі баламды осы өсіріп берген Нұрбекош ылғи келеді, апатайларын қимай жүріп оларда. Бір айта кететін жайт, Нұрбекош құтты келін, себебі үй алып жатсыздар, және де оның бір ерекшелігі, бір жылда ұбт-дан жақсы бал жинағанымен қоймай, 2 рет грантқа түскен жан. Яғни олай дегеніміз мына сыйға стандарттау және сертификациялау деген мамандыққа түсіп, ол мамандықтан ертең жұмыс таба алмайын деген өзінің ойымен бар БКМУ-да оқыдым ба? БКМУ-ға барып, математика пәні мұғаліміне екінші ауыл әкім грантымен оқуға түскен болатын, екінші грантпен. Сондай керемет жан. Мен тағы да қуанып тұрған себебім, өзім бір жағынан туған сіңлімдей көргендіктен, апасы бар, мұнда қайын апасы, сол қайын апасына табыстағым келеді. Зәкеге де емес, сіздерге де емес, қайын апасы, себебі сеніп тұрмын өзімнің сіңлім, рулас сіңлім, және де оның осы сеніп тапсыратындай жақсы жан екенін көріп отырмын. Жаңа шын жүректен айтқан өзінің өлеңін арнады. Енді мен Нұрбекошына сіңліге сыр деген өлеңді оқып жіберейін. Осал да болма, ойыннан оңай адасқан, өжетте болма, орынсыз сөзге таласқан. Алдымен қызға керегі пәктік, адалдық, одан соң жаным, жас мінез керек, жарасқан. Айтарым тағы, берік бол серке, бір сөйле, сабырлы таудың мінезі керек күлсеңде. Қыз мінез деген сұлулық
жұмбақтай қиын жатқандай болсын бір сенде. Десек те біздер жастықтың сырын аз ұқтық, өмірдің жолы болмайды тегіс жазықтық. Ісіңнен кейін есіне сақта, жарқыным, жеңілмес мықты қаруың сенің нәзіктік. Қайғының жүгі жаныстап сені жатса да, досыңды тағдыр талқысы сол деп тастама. Дұшпаның саған ойласа ауан қастандық, қалайда өзің жақсылық ойла басқаға. Қадірлер сонда қалтқысыз танып асыл ер, өзгелер сені адамның бірі осы дер. Арыңа тиіп жолыңды кескен тентектер, алдыңа келіп өздері кейін бас иер. Нұрбекушым, күйеу балам және інім деп айта берейін. Біздің қанаттыға қаттырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген ерке гүлімізді өзіңнің бағалай білетініңе, алақанына салып аялай білетініңе сенімдімін. Бақытты болыңдар, ірі болыңыздар, тірі болыңыздар, бақыттылардың бірі болыңыздар. Рахмет. Бәрекелді, тамаша, міне керемет тілек білдірген сізге қабыл алыңыз, күшті айттыңыз. Бәрекелді, мына жерде жездесінің атынан аға. Алыңыз, туып. Алыңыз, ұят емес, бергенді алу керек. Бәрекелді, бәрі сәтті бақылау. Болды ғой. Бір шапалақ соғайық біздің жаңа құда құдаларымыз ардақтағай. Қошымбек қойыңыздар. Қош келдіңіздер, қадамдарыңыз құтты болсын.